Армысыздар достар, эфирде жұлдызда ақиқат бағдарламасы. Сіздермен бірге Қайрат Нұртас өзінің казинодан ұтылып, оған Динара Әлжан өз көлігін сыйға тартқан туралы толық мәлімет айтамыз. Ұтылғанын көріп, көлігімді бердім. Болат Назарбаевтың бұрынғы тоқалы Қайрат Нұртасты қалай казинодан құтқарғанын айтты. 2016 жылы экс-президенттің інісіне тұрмысқа шыққан атыраулық келіншек Болат Назарбаевтың 15 соттық жері мен үй мен қымбат көлігін сыйлағанын айтты. Өнер жолына бет бұруды көздеген Динара кейін шоу-бизнес өкілдерімен танысқан. Әнші Кенталмен бірге казиноға барып ұтылып қалғанда Қайрат Нұртасқа сол жерде көлігін беріп кеткенін айтты. Кентал ән жазуды ұсынды. Бауыржан Беймахановтан үндемейді жүрек $1,5 қалдым. Бейнебаянды бір жігіт түсіріп берді, қымбат емес. Оны өз үйімде түсірдім. Кентал студиямен таныстырды. Сөйтіп араласып кеттік. Оған көмектестім. $20,000 қаражат бердім. Анасымен де таныстырды, дейді Динара Әлжан. Назарбаевтың экс-жұбайының айтуынша, Кентал бір күні оған казиноға шаруалармен барып келуді ұсынған. Бір күні маған казинода бірдеңе болып қалды. Досыма барып келейікші деді. Бардық. Бір досы бар пайызға ақша берді. Қасына тағы бір әнші болды, таныстырды. Қиналып отыр екен. Қара енді көмектескің келсе көмектес, деді Кентал. Осы сәтте Нұрсейіт Жылқышыбай қиналып отырған әншіні кім екен нақтылау үшін Қайрат Нұртас па деп сұрады. Иә, қатты қиналды ол. Қайрат Нұртастың өзі бала емес, ол да бір сынақ болар. Жастық шақта не болмайды. Әдейі бармаған шығар, ұтылып қалғанын көріп отырмын. Мен машинамды бердім. Ертең түске дейін машинамды қайтарып беремін деп айтты. Ал енді бұл пікірге Қайрат Нұртастың продюсері, анасы Гүлжира Айдарбекова жауап берді. Кім не айтпай жатыр. Қайратта айтса күшті хайп болатынын басқа былай тұрсын, өзінен де байқап тұрған боларсыңдар. Ондай өсекші хайп іздеген журналистерге уақытым жоқ. Өсегіне ақталып отыратын. Шымшылап отыр ғой, бізді қарсы шықса шулатса, біздің ютубтың просмотры көтеріледі деп. Ол ойындарына тойғанмын. Білген өсектерін айта берсін. Қайрат казинода отырса, күніге концерт беріп тойға шығып жүрген двойник ма екен? Не істеп жүрген күніге инстасынан көріп отырсыздар ғой. Достар, біздің бүгінгі видеомыз ұнаса лайк басып, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.